Алатрауда сержанттың салақтығынан басқарма басшылары қызметінен қуылды. Ішкі істер басқармасының жол-патрульдік полициясының аға сержанты Көпебаев табелді қаруын қызмет бабы кезінде жоғалтып алған. Ішкі істер министрлігі таратқан мәліметке сүйенсек, оқиға аға сержанттың өз кінәсінен болған. Алайда көп күттірмей табелді тапанша полицейлердің көмегімен табылды. Тәртіп сақшысына тән емес қылық жасаған полицейдің бұл әрекеті басқармадағы елеулі кадрлық өзгерістерге түрткі болды. Ішкі істер министрі облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы Жәнібек Шәріповті және оның орынбасары Мұхамеджан Оспановты орнынан алды. Сонымен қатар жоғары шенділердің ізінше Атырау қаласының ішкі істер басқармасы бастығының орынбасары Ерлан Биғамбаев та қызмет орнын босатуға мәжбүр болды.